Шымкент гарнизоны механикаландырылған бригаданың даравыз оқу жаттығу полигонында жауынгерлік дайындық барысы қарқынды өтуде. Бөлімшелердің экипаж және есептурлардың үлесі процесі аяқталғаннан кейін бөлімшелер штаттық қару жарақтан шынайы ұрыс жағдайына келтірілген жауынгерлік оқ ату тапсырмаларын орындауда. Сабақтың негізгі мақсаты жеке құрамның күндіз және түнде жауынгерлік ахуалдың күрделі жағдайларында жеке және топтық құрамда қаруды қолдана білуін тексеру, командирлердің кенеттен туындаған жағдайларда дұрыс шешім қабылдауын, сондай-ақ заңсыз қарулы құрамаларға қарсы белсенді және үйлесімді іс-қимылдар жүргізуі болып табылады. Жеке құрам теориялық тұрғыда алған білімдерін іс жүзінде көрсетеді, ал командирлер құрамы жауынгерлік атыстар мен бөлімшелердің ұрыстағы іс-қимылын басқаруға қажетті тәжірибе алады. Жауынгерлік атыстардың сапалы өткізілуі үшін атыс алаңдары мен оқу материалдық базалары толықтай жарақтандырылады. Шартты қарсылас имитациялық құралдармен белгіленіп, қауіпсіздік шаралары қатаң сақталады. Жауынгерлік атыстың қорытындысы бойынша бөлімшелердің тактикалық іс-әрекеттеріне жоғары баға беріледі. Қазіргі таңда дарбаза оқу полигонында бөлімшен жауынгерлік атыс сабағын өтудеміз. Өзіміздің бөлімше бойынша сабақтарды тәжірибе бойынша машықтандырудамыз. Менің лауазымым гранататқыштың көмекшісі. Осы сабақтарда менің басты міндетім гранататқыштың оқ-дәрілерінің уақытылы оқталуын және оның қорғалуын қадағалаймын. Және жаудың жекелеген күшін жоямын. Сабақтар бөлімшеге жүктелген тапсырмаларды ескере отырып, күндізгі және түнгі уақытта шабуылдауда, қорғаныс пен арнайы әскери іс-қимылдарда қарапайымнан күрделіге қағидат негізінде ұйымдастырылған. Жеке құрамның бірлік ретінде әрекет ету қабілеті бір-бірін ишарамен түсіну дайындық деңгейінің басты көрсеткіші. Жоспарға сай өтетін осындай жауынгерлік атыстар бөлім жеке құрамының тәжірибелік білімдерінің дамуына көмегін берері анық. Гүлнұр Еркінқызы, Бекзат Қанатұлы, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.